армысыздар. Эфирде әлем және біз. Мен Нұрбек Матшани. Жаһандағы маңызды оқиғалар, олардың Қазақстанға әсерін талдаймыз. Бізбен бірге болыңыздар. Осы апта Иранда траур. Ел президенті Ибрахим Раиси тікұшақ апатынан 19 мамыр күні қаза тапты. Ол Иран-Әзірбайжан келіссөздерінен қайтып келе жатқан еді. Президентпен қоса тікұшақта сыртқы істер министрі Хусейн Амир Абдуллахиян, Шығыс Әзірбайжан провинциясының губернаторы мен Тебриз қаласының аятолласы болған. Иранда 5 күндік аза тұту жарияланып, қара жамылған жұрт көшелерге шықты. Тебризде басталған қоштасу рәсімі мұсылмандар үшін қасиетті қала Құмда, одан соң Тегеранда жалғасты. Ал Иран президенті туған қаласы Мешхетте жерленді. Ирна арнасының хабарлауынша, Иранның жоғарғы басшысы Аятолла Хаменей уақытша президент қызметін вице-президент Мохаммед Мохберге тапсырған. Сонымен қатар Конституция сақшыларының кеңесі президент сайлауы 28 маусым күні өтетін жариялады. Халықаралық қатынастарды зерттеу бойынша Джонс Хопкинс мектебінің профессоры Вали Насар Ройтерс агенттігіне президент Раиси Аятолла Хаменейдің ізбасары болуы мүмкін еді. Бірақ мына оқиғадан кейін ондай деңгейдегі үміткер жоқ. Сондықтан жаңа саяси бәсекеге жол ашылды деген пікір білдірген екен. Ирандағы билік жүйесі осымен ерекшеленеді. Бұл елде президент екінші орында. Ол халықаралық келісімдерге қол қойып, мемлекеттік жоспар мен бюджетке жауап береді. Ал елдегі ең жоғары лауазым рухани лидер Аятоллаға тиесілі. Аятолланың кім болатынын дін ғалымдарынан құралған сарапшылар кеңесі анықтайды. Аятолла елдің үкіметі мен парламентін, қарулы күштерін басқарады және сыртқы саясатты жүргізеді. Бастысы билік басында өмірінің соңына дейін қалады. Бұл жүйе 1979 жылғы ислам революциясынан кейін пайда болған еді. Қазіргі жоғарғы басшы Аятолла Хаменей елді 1989 жылдан бері басқарып келеді. Революциядан кейінгі Иран өзінің сыртқы саясатына және ядролық бағдарламасына байланысты 40 жылдан астам уақыт батыстың санкцияларына ұшыраған. Дүниежүзілік банктің Иран туралы есебіне назар аударсақ, санкция мен елдегі экономикалық саясаттың кесірінен 10 миллионға жуық адам кедейлік деңгейіне түскен. Бұл санкциялардың тікұшақ апатына да қатысы бар деуге де негіз бар. Сарапшылар апатқа ұшыраған америкалық Bell 212 тікұшағының қолданыста болғанына 40 жылдан асқанын айтып отыр. Ал Иран ақш санкциясынан кейін бұл ұшақтың қосалқы бөлшектерін сатып ала алмайды. Сәйкесінше тікұшақтың уақытылы тексерістен өтіп, жаңарып отырғанына кепілдік жоқ. Иранның мемлекеттік ақпарат құралдарында тікұшақ апатының басты себебі техникалық ақау болуы мүмкін екенін хабарлаған. Бұл уақытта Астанада Шанхай ынтымақтастық елдері сыртқы істер министрлерінің кеңесі өтіп жатты. Жиын алдында мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев министрлермен кездесіп, Иран халқына көңіл айтты. Еліндегі ауыр жағдайға қарамастан Иранның, сондай-ақ алдағы уақытта Қатарымызға қосылатын Беларусьтің өкілдері Астанадағы сыртқы істер министрлерінің кеңесіне алғаш рет қатысып отырған ерекше аттап өткім келеді, деді президент. Иә, Астана шілдеде өтетін Шанхай ынтымақтастық елдерінің саммитіне дайындалып жатыр. Ұйымға мүше мемлекеттердің маңызды жиын алдында бас қосуы да содан. Осы жолғы Астанадағы кездесуде Қырғызстан мен Пәкістанның сыртқы істер министрлері келіссөз жүргізгенде атап өту керек. Диалог кейін Бішкекте жалғасты. Себебі белгілі. Қырғызстанда білім алып жатқан Пәкістан азаматтарына жасалған шабуыл. Өткен аптада қырғыз жастары мен шетелдік студенттер арасында болған кикілжің жаппай тәртіпсіздікке ұласып 41 адам зардап шеккен еді. Шетелдіктерге шабуыл жасады деген күдікпен 3 жас жігіт қамауға алынды. Әрі 4 шетелдік ұсталған, қылмыстық іс қозғалды. Бұл резонанс оқиғадан кейін пәкістандықтар Қырғызстаннан кете бастады. 2 күнде 300-ден астам адам Пәкістанға арнайы бортпен жеткізілді. Олардың ішінде студенттер де, Қырғызстанда жұмыс істеп жүрген қызметкерлер де бар. Қырғызстандық Кактус медианың хабарлауынша, қазір жағдай тұрақталып, 2 тарап азаматтардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету бойынша міндеттерін толық орындауға келіскен. Дегенмен, сарапшылар Бішкектегі бұл жағдай жоғарғы оқу орындарының беделін ғана емес, Қырғызстанның экономикасына да кері әсер ететінін айтып отыр. Енді Қырғызстандағы жағдай мен Иран президентінің апатының аймақтағы ахуалға әсерін шығыстанушы Жомарт Жеңісұлымен талқылайық. Жомарт мырза, Бішкектегі жаппай тәртіпсіздік Қырғызстанның имиджіне қалай әсер етеді? Қырғызстанның имиджіне өте кері ықпал етеді. Бұл имидж ол экономикаға да қатысты, сыртқы саясатына да қатысты Қырғызстанның. Қазір өздеріңіз білесіздер, мына Орталық Азия республикаларының ішінде Тәжікстан мен Қырғызстанның экономикалық ахуалы төмен.
халқының саны аз, табиғи байлықтары көп емес. Сондықтан бұл сыртқы инвестицияға, саяси қолдауға мүдделі. Ислам әлеміндегі ең мықты мемлекеттердің бірі ғой Пакистан. Экономикалық жағынан да, әскери қуат жағынан да, саяси ықпал жағынан да. Сондықтан бұл әрине Қырғызстанға кері ықпал еткенмен, егер Қазақстан осы мәселеге араласып, Орталық Азия лидер ретінде жаңағыдай арағайындық жасайтын болса, бұл Пакистан үкіметінің саясатын Қырғызстанға деген өзгертуі әбден мүмкін. Оның үстіне тек Қазақстанға емес, мынау екі жақты көп жақты қарым-қатынастарға Пакистанда мүдделі. Енді Ирандағы саяси жағдай, саяси бәсеке таяу шығыс аймағына қалай әсер ететінін талқыласақ. Иран өзіңіз білесіздер, теократиялық мемлекет, сондықтан көп өзгерістер болмайды. Бұл кәдімгі алдын-алған мақсаттар бар, саяси мақсаттар, экономика мақсаттар, сол бойынша ары қарай жұмыс істей береді. Тек мысалы рахбар деп отырмыз, сол ауысқан кезде ғана бір саяси өзгерістер болуы мүмкін. Бірақ өздеріңіз білесіздер, мына Иран революциясының 79 жылы Иран Ислам Республикасында революция болды ғой, исламдық революция. Содан бері қарай тек екі ақ қана рахбар ауысты. Осы мемлекетті құрған Хаменеи, одан кейін Хаменеи. Қазір сол кісі әлі билік басында. Сондықтан бұл жерде үлкен бір өзгерістер болады. Таяу шығысқа қатысты Иранның стратегиялық жоспарлары өзгереді деген күтуге болмайды. Жомарт мырза, жауаптарыңызға көп рахмет. Иә, таяу шығыстағы жағдай әлі тұрақсыз. Халықаралық қылмыстық соттың бас прокуроры, Израиль премьер-министрі Биньямин Нетаньяхуды, сондай-ақ Хамас ұйымының жетекшілерін тұтқындау туралы ордер беруді сұраған. Прокурор Карим ханның пікірінше аталған саясаткерлер Газадағы қылмыстарға тікелей жауапты. Олар бейбіт тұрғындардың өліміне, аштыққа ұшырауына және азапқа түсуіне себепші болғанын алға тартады. Израиль тарапы бұл әрекетті тарихи масқара деп бағалап, халықаралық сот өкілдеріне қарсы дипломатиялық шара қабылдауды көздеп отыр. АЛАШ президенті Джо Байден Израиль мен Хамас басшыларын бір қатарға қоюға болмайды деген пікір білдірді. Халықаралық қылмыстық сот әлемде дүрбелең туғызған адамзатқа қарсы қылмыстар, геноцид және соғыс қылмыстарына қатысты істерді қарайды. Газа секторындағы дағдарысқа бұдан бөлек Біріккен ұлттар ұйымының халықаралық соты да кірісіп, Израиль әрекетін геноцид ретінде бағалау мәселесін қарап жатыр. Бірақ халықаралық ұйымдардың бұл дағдарысты шешуге қауқары жете ме деген сұраққа нақты жауап алу қиын. Мұны өткен хабарларымызда біраз талдаған едік. Дегенмен Палестинаны тәуелсіз мемлекет ретінде мойындап жатқан елдер қатары көбейді. Норвегия премьер-министрі Йонас Гар Стере осы апта Палестинаны тәуелсіз мемлекет ретінде мойындайтын міндетті. Политика басылымының хабарлауынша, Ирландияда Палестинаның тәуелсіздігін мойындады. Енді бұл қадам кем дегенде басқа екі еуропалық үкіметпен келісіледі деп күтіліп отыр. Ал Euronews Испания премьер-министрі Педро Санчестің мәлімдемесін жариялады. Ол Испанияның Палестинаны мемлекет ретінде 28 мамырда танитынын айтқан. Әлем назарындағы тағы бір маңызды мәселе жасанды интеллекттен туат қауіп. Осы апта Сеулде Оңтүстік Корея мен Ұлыбритания өкілдері ұйымдастырған жаһандық саммит өтті. Президент Юн Сок Йоль мен премьер-министр Риши Сунак жергілікті басылымдарда жасанды интеллект жарысының халықаралық стандарттар ғана тоқтата алады деген бірлескен мақаласын жариялады. Бұл тақырыпты Назарбаев университетіне қарасты ақылды жүйелер және жасанды интеллект институтының директоры профессор Хусейн Атакан Вараумен талқыладық. Армысыз профессор Атакан, сізді көргеніме қуаныштымын. Сұхбат беруге келіскеніңізге көп рахмет. Мен де сізді көргенге қуаныштымын. Назарбаев университетінде сұхбетке шақырғаныңызға көп рахмет. Thank you. And my first question. Менің бірінші сұрағым, биыл сіздің институтыңызға 5 жыл толып жатыр. Шын жүректен құттықтаймыз. Институттың алдағы жоспарлары мен ағымдағы жобалар туралы қысқаша айтып бере аласыз ба? Briefly about the future plans and current projects of the institute. All right, in the last 5 years we have conducted many projects. Соңғы 5 жылда біз көптеген жобаны, тіпті қиын-қыстау кездерде де Қазақстанға қажет бағдарламаларды жүзеге асырдық. Қазақстан үкіметіне стратегиялық идеялар бере алған COVID-19 симулятор жобасы есіме түсіп отыр. Биометрия бойынша көптеген зерттеу жобаларын жүргіздік. Адам жүзін тану, анықтау, тексеру, жалпы алғанда верификациялау саласында көптеген тиімді бағдарлама жасадық. Жақында Жапонияда өткен конференцияда осы жұмысымызға байланысты мақаламыз үшін марапат алдық.
Біздің институт жасанды интеллектіні қолданатын түрлі құрылғыларды жасаумен де әлемге танымал. Бұл жаңадан дамып келе жатқан зерттеу аймағы. Түрлі денені танып, мекендерді есте сақтай алатын және деменция мен Альцгеймер ауруларына шалдыққан жандарға көмектесетін көзілдіріктер жасадық. Осы жобамен айналысатын докторанттарымыз еңбегі үшін Microsoft Research Award марапатына ие болды. Басқа да жобаларымыз бар, бірақ Қазақстанда бірінші кезекте жасанды интеллект негізіндегі сөйлеу және табиғи тілді өңдеу технологиялары бойынша жобаларымызбен танымалмыз. Негізінен мемлекеттік тілдегі өнімдер мен қызметтер үшін қажет бағдарламалар жасап жатырмыз. Оның ішінде сөйлеуді автоматты түрде тану, мәтінді сөйлететін жүйелер, тілмаш деп аталатын нейрондық аударма қызметін және тағы да басқаларды шығардық. Алдымен қазақ тіліне басымдық бердік. Енді біздің алдымызда жаңа, өте маңызды міндет тұр. Толыққанды институтқа айналдық, сондықтан үлкен жобаларды жүзеге асыруымыз керек. Алғашқысы Қазақ LLM жобасы. Бұл Kazakh Large Language Model, яғни үлкен қазақ тілі моделі дегенді білдіреді. Қолданбалы бағдарлама интерфейс арқылы әртүрлі веб-сайттарға немесе мобильді қолданбаларға біріктірілетін ChatGPT-ге ұқсас бағдарламалар өнім болады, немесе оның ChatGPT-ге ұқсас интерфейсі болады. Оны қазақстандықтар да, басқалар да қолдана алады. Осылайша бізде ағылшын, орыс және мемлекеттік тілде жұмыс істейтін генеративті жасанды интеллекттің маңызды бөліктерінің бірі саналатын үлкен тіл моделі болады. Ол елге тиесілі бастапқы кодтарды қолданатын қазақстандық деректер орталықтарының серверлерінде ешқандай шектеулер мен санкцияларсыз жұмыс істей алады. Сонымен қатар бұл модельге қазақстандық дүниетаным мен мәдени құндылықтар енгізіледі. Басқа үлкен тіл модельдеріне қарағанда айтарлықтай артықшылық деп санаймын. Жоба осы жылдың ішінде жүзеге асырылады. This project will be done within this year and we hope to disclose it in December 2024. Thank you. President Tokayev stated about Kazakhstan's vision of developing. Жақсы, рахмет. Президент Тоқаев Қазақстанның жасанды интеллект жүйесін дамытуға деген көзқарас туралы айтты. Арнайы суперкомпьютер жобасында іске қосылғаны белгілі. Қазақстанның жасанды интеллектіні дамыту деңгейі туралы не айта аласыз? Оның пайдасын қай салада және қашан көре аламыз? See the benefits of AI. All right. It's a long question, I know. It's a quite long question, consisting of many parts. Бұл көлемді сұрақ екен. Сондықтан жауап беру оңай болмас. Бірақ былай етейін. Дәл қазір бүкіл әлем өзгеріп жатыр. Жасанды интеллект біздің өмір сүру салтымызды, жұмыс істеу, ойын сауық, қарым-қатынас тәсілін өзгертеді. Мысалы, әдеттегі қатынас адам мен адам арасында орнайды. Ал көп ұзамай ол негізінен адам мен компьютер арасында болады және интернеттегі деректердің көпшілігі компьютерлер мен автоматты түрде жасалады. Мұның барлығы ауқымды экономикалық өзгерістерге келеді. Бұл жарыста көш бастаған Сингапур, Оңтүстік Корея, Біріккен Араб Әмірліктері, Франция, Америка Құрама Штаттары сияқты елдер әрине үлкен пайда көреді. Ал көш соңындағы елдер айтарлықтай экономикалық дағдарыстарға ұшырайды. Адамдар жұмыстарынан айырыла бастайды. Менің ойымша, президент Тоқаев осыны түсінгендіктен технологияларға үлкен мән беріп отыр. Әрі Қазақстанды жай ғана жасанды интеллекттің әсерін сезетін ел емес, одан пайда көретін мемлекеттер қатарына қосуға бағыттап отыр. Бұл тұрғыда атқарылуы тиіс іс көп. Дәл қазір үкімет пен жеке сектор осы бағытта жұмыс істеп жатыр. Ғылыми зерттеу институттары, мемлекеттік ұйымдар, қорлар қазақша деректерді жинақтаумен айналысып жатыр. Сонымен қатар инфрақұрылымға қомақты инвестиция керек. Өйткені бұл жасанды интеллект модельдерін, әсіресе генеративті модельдерді үйрету үшін өте үлкен суперкомпьютерлер қажет. Nvidia және AMD сияқты компаниялар шығарған жүздеген серверлерден тұратын суперкомпьютерлер мына Назарбаев университетінің атриумындай үлкен болуы мүмкін және оны іске қосу үшін шағын мемлекет қолданатын электр қуаты қажет. Жүйелердің дұрыс жұмыс істейтініне көз жеткізу үшін өте жоғары білікті қызметкерлер болуы тиіс. Қазақстан үшін бұл үлкен сынақ, бірақ менің ойымша Қазақстан одан сәтті өтеді. Егер біз мұны Қазақстанда жасай алсақ, цифрлық егемендік ұлғаяды. Бұлттарды немесе басқа ресурстарды қолдану мүмкіндігіміз көбейіп, санкциялардан қорықпаймыз. Бұл қызметтерді қазақстандықтарға еш қиындықсыз ұсына аламыз. Мұның бәрі кейін экономикаға өз әсерін тигізеді. Өйткені жұмысшылардың өнімділігі артады, содан кейін олар осы жасанды интеллект құралдарын пайдаланады. Және жалпы Қазақстан жасанды интеллект экономикасына айналады. Одан кейін басқа елдер үшін де қызметтерді ұсына бастаймыз. Бұл экспорттық кірістің тағы бір көзі болмақ. Another source of international export income. Thank you. Рахмет. 5 жыл ішінде жасанды интеллект қалай өзгереді және ол өмірімізді қалай өзгертетінін туралы көбірек айтып бере аласыз ба? Бәлкім қызық мысалдарыңыз бар шығар. Maybe interesting examples. Absolutely.
actually by training I am a robotist. Әрине, негізі менің мамандығым робототехника. 2005 және 2007 жылдары кандидаттық диссертациямның тақырыбын роботты протездерге арналған жасанды интеллект деп атауды жоспарлағанмын. Алайда менің кеңесшім олай істеме, жасанды интеллекттің аты да беделі өте нашар, жасанды интеллекттен жақсы ештеңе шықпайды деген. Ал 3-4 жылдан кейін жасанды интеллект революциясы болды. Сондықтан робототехника саласынан мысал келтірейін. Қазіргі уақытта олар біздің көмекшілеріміз. Алдағы 3-4 жылда олар біздің әріптестеріміз бола бастайды. Бұл нені білдіреді? Мен көбінесе жасанды интеллекті мен компьютер мониторы арқылы тікелей жұмыс істеймін. Олар нағыз адамдар сияқты болады. Кейде айырмашылығын таба алмайтындай жағдайға келеміз. Мысалы, 5 жыл бұрын менен балаңыз үшін ең маңызды нәрсе не деп сұрасаңыз, Python бағдарламалар тілін үйренуі деп айтар едім. Ал қазір ол аса қажет емес. Бағдарламалаудың жалпы ұғымдарын түсінсеңіз болды. Дәл қазір оны жасанды интеллект жасай алады. Осылайша 3-4-5 жыл ішінде жасанды интеллект біз үшін көмекші емес, әріптесіміз болып кетеді. Содан кейін не болатынын қазірдің өзінде ірі компаниялардан көріп отырмын. Boston Dynamics компаниясының акробатикалық әрекеттер жасай алатын Atlas роботы туралы бейнелерді көрген шығарсыз. Ол кері бұрылады, секіреді, жүгіреді. Сонымен қатар Tesla компаниясы зауыттарда жұмысшыларды алмастыратын роботтарды жасап жатыр. Ең бастысы, Қытайда қазір адам тәрізді роботтар шығарыла бастады. Олар өте үнемді болады. Дәл осындай ақшаға машина орнына адам тәрізді робот сатып ала аласыз. Осылайша осы генеративті жасанды интеллектінің барлығы гуманоидті роботтарға енгізіледі. Ал 10 жылдан кейін біздің қоғамда гуманоид роботтар көптеген қарапайым тапсырманы орындап, ғылыми фантастикалық фильмдерде көрсетілетін болашаққа да жетеміз. Science fiction future of movies. So, and my last question. Соңғы сұрағым. Жасанды интеллект болашағынан қорқасыз ба, немесе жаңа мүмкіндіктер бар болғаны қуанасыз ба? Kind of philosophical question. I am incredibly excited. Әрине қуаныштымын. Осы заманда өмір сүріп жатқаныма шексіз бақыттымын. Мысалы, мен инженер робототехникпін. Роботтарды 1999 жылдан бастап жасап келемін. Осыдан 25-30 жыл бұрынғы уақытқа оралып, жас кезімдегі өзіме: Атакан, сен компьютермен сөйлесіп, керемет сенсорларың болады, осы роботтарда немесе осы жасанды интеллект модельдерін жасай аласың десем, сенбес едім. Бірақ дәл қазір арманым орындалды. Студенттеріме, біз қазір өте қызық дәуірде өмір сүріп жатырмыз, себебі кез келген нәрсені құрастыра аламыз деймін. Бұл технологиялық даму бойынша ең жылдам дәуірлердің бірі. Өз басым адамзат сингулярлыққа бағыт алды деп сенемін. Сингулярлық адам интеллектінің бұдан былай маңызды болмайтынын білдіреді. Компьютерлер бізден ақылды болады, біз үшін бәрін жасайды. Бүгінгідей көп ойлаудың қажеті болмайды. Дегенмен әлі де адамның ақыл ойы маңызды. Бізде бұл мүмкіндіктердің барлығы бар. Осы технологияларды жасау үшін тамаша жастармен жұмыс істеп жүрмін. Сол үшін қуаныштымын. Болашақты болжай алмаймыз, бірақ оған бүгін дайын бола аламыз. World, in my opinion, will be better. So, thank you. Алтын уақытыңызды бөлгеніңізге көп рахмет. Қоғамымызда сингулярлық орнаған кезде тағы бір рет әңгімелесіп көрейік. Рахмет, рахмет. Absolutely. Әрине, ол кезде менің робот егізімнен сұхбат алатын боларсыз. Thank you very much. Yeah, жасанды интеллект түрлі салада қолданыла бастады. Сондықтан қауіптен бөлек тиімді тұстары да көп екенін мойындамасқа болмас. Тіпті өнер әлеміне де еніп кетті. Мәселен, Рио-де-Жанейрода ертеңгі күннің музейі бар. Бұл музейде IRIS деп аталатын жүйе бойынша арнайы чип орнатылған карта жұмыс істейді. Ол арқылы келушілердің көрме кезіндегі тәжірибесі жинақталады. Содан кейін осы жүйеге қосылған жасанды интеллект келушілермен байланыс орнатып, оларды көрмеден алған біліміне қарай әлеуметтік және экологиялық жобаларға тартады. Осылайша адамдардың қоғамдағы белсенділігі артады. Өткен аптада әлем музей күнін, ал осы аптада Қазақстан мәдениет және өнер қызметкерлерінің күнін атап өтті. Мерекеге орай Ақордада салтанатты жиын өтіп, сала қызметкерлерін президент марапаттаған еді. Бұл жиында 3 музейге ұлттық мәртебе берілетіні айтылды. Қасым-Жомарт Тоқаев: мәдениет пен өнер маңызды салалар. Қос құндылық сақтау ортақ парыз екенін айта келе, Әбіш Кекілбайұлының мына сөзін келтірді. Мәдениет тарихы түптеп келгенде адамзат тарихы. Музейлер тарихына келсек, әлемдегі ең көнесі Римде орналасқан Капитолини музейі деп аталады. Тағы бірі Ватикан музейі. Жалпы қарт құрлықта тарихи музейлер көп шоғырланған. Сондықтан бізді еуропалықтардың музейге бару мәдениеті қызықтырды. Еуропалықтар үшін музей қабырғаға ілінген сан алуан суретті, мінсіз мүсінді сақтайтын орын ғана емес, адамды тәрбиелеу мекені. Қарт құрлық елдері Пикассо мен Ван Гогтың кім екенін кішкентай балғындардың санасына балабақшадан сіңіреді.
Мұнда 3-4 жастағы бүлдіршіндерді айына бір рет музейге апару міндет. Балғындар қылғалам шеберлерінің шығармашылығына баға бере алмаса да, қолына қалам ұстап, сурет салу үйренеді. Балалардың музейге, өнерге қызығушылығын арттыру үшін мекемелер түрлі шаралар, шеберлік сабақтарын өткізіп, бір-бірімен өзара бәсеке. Париждегі ғылым мен индустрия қалашығы деп аталатын музейден бала түгілі ересектер де шыққысы келмейді. Мұнда барлығы ноу-хау. Балалар арнайы құрылғыларды айналдырып, күн мен желден тоқты қалай өндіретініне қанығады. Киноға түсіп, ғарышқа да ұша алады. Маған музей қатты ұнайды. Мұнда уақыттың қалай тез өтіп кеткенін білмей қаласың. Мұғалімдермен, ата-анаммен бір жылда бірнеше музейге барамын. Ұлыбританиядағы Йорвик викингтер музейінің табалдырығын аттағаннан 10-шы ғасырға тап болғандай әсер аласың. Талғамы биік көрерменнің көңілінен шығу үшін мекеме басшылығы викингтерге жан бітірген. Осыдан 1000 жыл бұрын мекен еткен адамдардың дауысы, тұрмыс тіршілігі тіпті иісіне дейін айнытпай жасалған. Әлемдегі ең танымал 100 музейдің тең жартысы Еуропада орналасқан. 2 ғасырдан астам тарихы бар. Әрі қарт құрлықтағы тұңғыш музей, Париждегі Луврды білмейтін жан кемде-кем. Әлем жауһарына айналған Луврдың ең құнды жәдігері Леонардо да Винчидің Мона Лиза картинасы. Музей өзінің барлық жинағын, яғни 482 мың өнер туындысын цифрландырып, сайтына жариялаған. Кез келген адам смартфон арқылы тегін көре алады. Бірақ құнды жәдігерлерді өз көзімен көру көптің арманы. 2018 жылы Луврды 10 миллионнан астам адам тамашалап, рекордтық көрсеткішке жеткен. Испаниядағы Прадо музейі, Афинадағы Акрополь, Ватиканда Сикстин капелласы, бәрі-бәрі тұнып тұрған тарих эксклюзив. Брюссельдегі шоколад музейі адам көп келетін мекеннің бірі, шоколадтың отаны саналатын Бельгияда жылына 172 мың тонна тәттілер шығарылады. Бұл жерде какао шоколадтың тарихымен танысып қана қоймай, тәттілерді қалағаныңша жеуге болады. Еуропа музейлері шетелдік әріптестерімен ынтымақты арттыра отырып, өздерінде көшпелі көрмелерді жиі ұйымдастырып отырады. Мәдениеттерді тоғыстыру жобасы аясында Бельгияның Антверпен музейінде жақында Қазақстан алманың отаны атты көрме ашылды. Көрмеге Алматыдағы Алма Мюзей мұражайындағы алманың тарихынан сыр шертетін тың деректер, құнды суреттер қойылған. Мастрих галереясындағы Монголия қазақтары туралы көрме де еуропалықтардың танымын кеңейтті. Суреттерден бүркітшілікпен айналысып жүрген 10-15 жастағы қазақ қыздарын көріп қайсарлығына тамсандым. Осы көрмені көру үшін Берлин, Гамбург, Парижден студенттер арнайы келді. Алтайда 37 мың адам тамашалады. Бұл шағын қаладағы шағын мұражай үшін үлкен жетістік. Қарт құрлықта музейге кіру құны орташа есеппен 15 евро. Оқушылар, студенттер, зейнеткерлер мен мүгедектерге жеңілдік бар. Мұнан бөлек Еуропа елдерінің тәуелсіздік мерекелерінде музейдегі түн акциясы кезінде мәдениет ошақтарға кіру тегін. Биыл халықаралық музей күнімен тұспа-тұс келген шараға 3000-нан астам жеке және мемлекеттік мекеме қатысты. Бұл күні тұрғындар қоғамдық көлікке алаңдамасын деп кешкі 6-дан түнгі 2-ге дейін галереялар арасына арнайы көлік қатынайды. Көрерменді көптеп тарту үшін мәдениет ошақтары эксклюзив көрмелер, атақты суретшілермен кездесу ұйымдастыруды дәстүрге айналдырған. Жалпы еуропалықтар мәдени шараларға, көрмелерге билетті бірнеше ай, тіпті бірнеше жыл бұрын сатып алып, алдын ала жоспарлауға дағдыланған. Олардың пайымынша, музейге жұмсаған уақыт пен ақша өзіңді дамытуға салынған ең маңызды инвестиция. Әлем және біз назар аударған мәселелер осындай. Аман сау болайық.